насколько хорошо развита ваша интуиция. Иногда от нее зависит многое. Деньги мне нужны сделать экстракорпоральное оплодотворение. Так быть или не быть удачной сделки? Удачная сделка в пятницу в 18:00 на телеканале Хабар. Жанерке келді. Қалайсыз? Шүкір, бәрі жақсы. Сіздің бетпердеңіз қайда? Қалып қойыпты ғой. Ой, қалып қойды. Жанна, жылаған едім ғой көзбен жасалып, сонымен. Ештеңе етпейді, жоқ, бәрі жақсы. Тек есте болсын деген ғой, өткені көбісі ойлайды. Біздің елімізде карантин біткен шығар, емін еркін жүралатын шығармыз деп, бірақ ол нәрсенде естен шығармау керек. Сізбен таныстық алдында, жерлесім екенсіз. Енді қазір жұбыңыз жоқ, басыңыз бос, жүрегіңіз де бос. Қандай ер азаматты күтесіз? Жалпы мақсаттарым, талаптарым ешқандай өзгерген жоқ деп айта аламын. Енді кішкене жас айырмашылықта мүмкін өзгеріс бар шығар. Өткен алдында талаптарымда 25 жас деп айтқан едім. Енді ол 2019 жылы ғой, енді келген жылы. Биылы мен бір айдан кейін уже 29-ға толамын, сондықтан енді 27-ден деп өзгерсем де болады. Аса онда көп емес айырмашылық. Ал басқа талаптарым дәл сондай. Өзгерген жоқ ештеңе. Жарайды, олай болса, сіздің талаптарыңызға сәйкес келетін үміткер келді ме, келмеді ме, қазір білетін боламыз. Қарсы алыңыздар, ортаға шақырайық. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Қалыңыз қалай, амансыз ба? Жақсы, шүкір. Сізбен танысайық, есіміңіз, жасыңыз, біздің қатысушымыздың талабына сай келесіз бе, келмейсіз бе? Атым Нодария Ерасыл, 94-ші жылғымын, өзім Астана қаласынан болам. 94 деген 26 ма? Жоқ, 25-те, 26-ға келем. Ен 26-ға. Тамызда. Немен айналысасыз, қызметтесіз бе? Өзім поликлиникада істегем. Бір жарым жыл бойы. Дәрігерсіз бе? Әлеуметтік жұмыскер. Социальный роботик, общесін. Сосын осы Алматы қаласына арнайы Жанерке үшін келгем негізі. Шынымен ба? Және де ешқандай карантинге, ештеңеге қарамай. Ну, енді жұмыс бабымен көштім бір жанын. Осында жұмысқа орналастым. Ну, я также, получается, поликлиникаға орналастым. Осындай жігіттер ұнайды маған, жалпы қыз бала ұнайтын болса, еш нәрсеге қарамай, кейде шекара асып, ұшып келетін жігіттер көп болады, өте қуаныштымыз. Несімен ұнады сізге Жанерке? Мен өзім Жанеркені бір жарты жылдай бақылап жүрдім. Жарты жылдай бақылап, сосын бойында қасиеттерін, мінездерін, сосын білмеймін, жан жақты қарағаннан кейін уже кішкене қарап, бақылағаннан кейін уже түсіндім, түсті, ну, Жанерке өте менің идеалыма өте жақын келеді да, негізі. Мысалы, көп сондай қасиеттері бар. Енді біраз уақыттан бері сіз бақылап жүр екенсіз. Қандай қасиеттер ұнады сізге ең бастысы? Ең бастысы оны қазір айта алмаймын, бай дәл қазір айта алмаймын, бірақ негізі. Жоқ, экраннан көріп тану мүмкін емес қой, мысалы, басқаша көрініп қалу мүмкін. Басқаша. Сыртқы келбеті. Да. Сыртқы келбеті. Ең бірінші критерий сол ма? Әрине, бірінші түр келбеті. Сосын, яғни... Мінез құлқы, яғни содан кейін... Просто мен камералында көп шыға бермеймін де, содан кейін кішкене. Ештеңе етпейді, қобалжымаңыз. Бірінші рет. Біз енді қолдау көрсетуге тырысамыз. Осы жерге барлық отырған қыз жігіттердің тойлары тез болса екен деп отырмын ғой мен.
Тиз болса, мен де қуанып қалам. Енді жаңа маған көмекші жігіттер айтып жатыр екен. Біздің үміткеріміз жаңа айтып жатыр ғой, өзі де Астана қаласынан Нұрсұлтаннан арнай ұшып келді. Бірақ та сәуір айында жіберіпті. Иә? Өзінің хатын Жанерке үшін келігін келеді деген сияқты. Біраз күткен болу керек, өткені карантин басталып кетті, келуге мүмкіндік болмады. Сондықтан араға 2 ай салып келді. Қалай ойлайсыз, Жанеркенің көңілінен шығалам деп ойлайсыз ба? Енді бақылап жүрсеңіз, Жанеркенің ойындағы жігіттің қандай болу керек екенін де білет шығарсыз. Мен өзім мысалы, маған маңызды әрине. Иә. Иә, өйткені сол үшін әрине, ну, қалай айтсам, соны көру үшін келген болатынмын негізі. Бірақ ол, ну, мысалы, әр адам өзінің несі выбор болады ғой әрине. Иә. Және өзінің критериялары болады. Менің де өзім критерияларым болады мысалы да. Маған әр адам келе бермейді, оған да әр адам келе бермейді. И содан кейін мен жай тек қана танысу, ну, ең біріншін танысу үшін келдім. Ал бұл ары қарай өзі біледі, яғни әр адамның өзі біледі. Өзі таңдайды. Және де әр адам өзінің шешімі болады. Енді сіз еліміздің астанасынан келдіңіз, Жанерке осында. Негізі тек қана Жанерке үшін келген жоқпын. Қаласыз ғой осында? Иә, ең бірінші Жанерке үшін келдім, әрине. Бірақ одан басқасы мен өзім Алматыға көшкім келген. Енді көшіп келдіңіз ба? Иә. Жұмыс таптым, орналастым. Яғни, иә. Өйткені Алматы қаласында, мен ойымша, Алматы қаласында үлкен мүмкіндіктер бар негізі. Бірақ мен үшін маңыздысы әрине Жанерке. Әйтеуір осында қаласыз ғой. Ең бастысы осында қаласыз ғой, ешқайда кетпей. Жоқ, жоқ. Мен тұрақты осында келдім. Болды, әйтпесе сізді іздеп жүрмейік дегенім ғой кейін. Жоқ, ешқандай проблема жоқ. Яғни, мен уақытым бар. Ну, уақытым бар дегенде қазір енді жұмысқа тұрам. Және жұмыстан тыс әрине менде уақытым болуы мүмкін. Енді Жанерке өзіңізге де кезек берейік, сұрақ туындаған шығар. Негізі ана ханым айтарым бар. Қазір енді білгеннен кейін айтып жатарсыздар, неге айтпадың деген сияқты. Бұл жігіт танып отырмын мен. Шынымен сізге жазған ба? Бұл жігітті танып отырмын. Бұл жігіт 2019 жылдың күз айында маған гүл жіберген еді Астана қаласынан. Сол кезде сол кезде жазған болатын, саған келгім келеді, тек қана жұмыс бабымен бойынша болмай жатыр деді. Жазған болатын дедіңіз, инстаграмға жазды ма? Иә, инстаграмға. Демек сіз суреттерін көрдіңіз. Мен оның страницасы жабық, көре алмадым, бірақ өзі жіберген әжесімен суретін. Сол кезде жазып жүрді, сонымен жақында жазды, келгенін айтты. Иә. Астанадан сен үшін келіп отырмын, үміткер болғым келеді деген сияқты. Сонымен сол, бірақ өмірде танымаймын, көрген жоқпын. Көңіл күйіңіз түсіп кеткен сияқты ма, басқа жігіт күткен сияқтысыз ғой? Ой, бұл жігітті мен білем дегеніңізге қарағанда. Жоқ, көңіл күйім түскен жоқ. Бірақ енді кім екенін біліп отырғаннан кейін қызық емес болып қалған, қызық. Жоқ, жалпы бұл жігітті танымаймын ғой мен. Иә. Сөйлесіп те көрген жоқпын, өйтіп танысып та көрген жоқпын, бірақ менде андай да адамның есімдеріне аттарым тез жатталып қалады. Фотографическая память дейді ғой, енді қалай айтады. Сол Нұрдария Ерасыл дегеннен кейін мен бірден есіме түсті да. Өткені болады ғой, күнде-күнде бір адам жаза берсе, сен есіңде сақталып қалады. Ол сондай жігіттердің бірі деп айталам, күнде-күнде жазып жүрген. Сол мен есімде қалды деп айталам енді. Астана деп келіп тұр, тем более енді дәл сол жігітті шығар деп ойлаймын. Енді мен ойлаймын, жаңа күзде гүл жіберіпті сізге, инстаграмға жазыпты, бір емес бірнеше қадам жасапты, иә, біздің үміткер сізге жақындау үшін, жақынырақ танысу үшін. Мен ойлаймын, бұл жерде шымылдықтың қажеті жоқ сияқты, бір-бірлеріңізді көріп қойған шығарсыздар, ашайық, иә. Бір түрлі қарадыңыздар ғой бір-бірлеріңізге. Жоқ, негізі сәлем, Ерасыл, көргеніме, танысқаныма қуаныштымын. Жалпы ешқандай өзгеріс жоқ, өмірде де фотода да сондай екен. Жаңа айтып жатсыз ғой, көңіл күйің түсіп кетті деген сияқты. Бізде кішкене арамызда сондай бір
айта дуғы бір неприятный разговор деген сияқты. Сондай болған егізі. Ондай болған жоқ дейді. Сіз айтыңызшы. Ничего такого серьезного не было. Почему неприятный разговор болған жоқ дейгіз? Бәрі дұрыс. Не болды? Өзіңіз айтыңызшы. Не болып қалды? Жеке хабарласты ма, жеке жазды ма? Қалай бар, ашығын айтыңыз, енді сізге келіп тұр ғой, бізде білгіміз келеді. Иә, сол Инстаграм желісінде сөйлесіп жүрдік. Иә. Сонымен, қалай айтсам болады? Енді өзінің маған көңілін білдірді, ұнату сезімін білдірді. Бірақ енді сөйлесе келе, білмеймін бір адам бірден өзің түсінесің ғой. Иә. Көп уақытта керек емес қой, аса 2-3 рет сөйлескеннің өзіне, адамның, жігіттің әңгімесіне қарай да өзің түсіне білесің. Сонымен кішкене сөзге кеп қалған кездеріміз болған, бірақ аса прям танысып, бір-бірімізді біліп, жақын біліп ондай емес. Мен тем более өзім жайында айтқан емеспін Ерасылға. Сондай әңгіме. Қандай жағдай болды, не болды, не жазып қойдыңыз сіз? Негізі, ну, ешқандай ондай ештеңе болған жоқ негізі. Ну, негативті түрде бізде ештеңе енді болған жоқ қой, сәрі оны. И, мысалға... Енді біз білмейміз ғой енді, арада. Нет, вот именно, да, по разговору у нас как бы никаких проблем не было вообще. Ешқандай проблем болған жоқ, білмеймін бе. Ерасыл, кездесуін өтінді мен. Иә. Кездесек, иә, мен Алматыға сен үшін келіп тұрмын. Иә. Қай жақта тұрасың, адресіңді айт, мен саған барам деген сияқты сондай. Сондай ұсыныс білдірген, бірақ мен кездесуден бас тарттым, кездескен жоқпын. Енді содан басталды ғой барлық әңгіме. Одан кейін Ерасыл ренжіп қалған сияқты ма, жоқ әлде қатты айтып қойды ма? Жоқ, ешқандай негіз. Кездесуге бармайым деген кезде мүмкін жаныңызға батқан шығар, қыз бала сөйтіп жоқ дегенге. Кішкене енді тарқатып айтсаңыздаршы, біз түсініп тұрған жоқ, біз жазды, мен бармайым дедім, одан кейін бір артық бірден айтып қойған сияқты, бір қалай бір солай ашығын айтсаңыздаршы. Жоқ, негізі бай болды, да. Мен Жанерке бір уақыт, ну, время от времени, уақыттан уақытқа жазып тұрған. Арасында жазып жүрдіңіз. Да, негізі бай, менде сонда ситуация болған, да, то, что мен жұмыссыз қалған кезде, сосын, яғни, сосын неше түрлі проблемалар болған кезінде, короче, мен үйде отырып қалдым, сол кезде мен передачаны қарай бастадым, өйткені қонаққа әжем келген болатын, и әжеммен бірге біз қарайтынбыз, короче. И содан кейін біз бірге қарап, ну, бірге қарағаннан кейін, короче, кішкене мен бірінші алғашында Жанерке ешқандай, ну, қалай көңіл бөлген жоқпын, байқаған жоқпын, өйткені ол Жанерке тыныш отыратын да, бір жерде отыратын, и ешқандай реакция бермейді, ну, қалай айтсам, көп сөйлей бермейтін, иә. Содан кейін кішкене мен сол жағынан байқадым, то, что ол кішкене сабырлы екен, яғни өзімді ұстай алады, и еш, ну, мысқа орыс керіс жағынан онша нетпейді, шын айтсам, о жағынан кішкене қатты эмоцияға берілмейтін, короче. И содан кейін, получается, содан кейін мен өзім тек қана тексері жағынан көрейін деген. Яғни, сіз заявка қабылдайсыз ба, әлде жоқ па? Сосын шынымен заявка лақтырдым, шынымен заявка келді. Сосын мен заявка келгеннен кейін, яғни сайттан Жанерке көзіме түскеннен кейін мен Жанеркені таңдадым. Яғни, бірден көзіме түсті, сосын Жанеркені таңдадым. Солай. Өтініш жібермей-ақ, жеке қабылдамаса сізді келудің қажеті қанша болды бұл жерге? Иә, білем. Бір жағынан просто, бір жағынан мен, яғни, менде бір қандай да бір шанс болса, мен көрейін деген, в любом случае, яғни, солай. Жанерке? Да. Сұрақтарыңыз бар болса, мүмкін? Мен просто өзім жазғаннан кейін да келем деп, сөзімде тұрам дедім да, сол үшін, как бы, сөзінде тұру үшін, яғни бір жағынан, екінші жағынан Жанерке, ну, білмеймін, мен үшін Жанерке бір түр жағынан, бет-әлпеті жағынан, және өзінің бойындағы... Деп аяғына қарап қояды ғой. Иә, мінезі жағынан, яғни... Иә. Иә, қасиеттері жағынан мен үшін бір... Енді әдемі қыз ғой енді, фигура десе фигурасы бар, беті десе беті, бет әлпеті әдемі дұрыс қой? Иә, шынымен солай, яғни бет әлпеті жағынан, фигура жағынан, бар жағынан, яғни ешқандай проблемасы жоқ. И білем, бар жағынан оны қасқайтысы... Сізге ұнады, сіз келдіңіз. Иә. Жанерке, сізге келді. Айтарыңыз болса, сұрақтарыңыз болса. Иә, Ерасыл, жасың нешеде? Мен жасымды білмейді, кім шынымды айтсам. 25-те, 26-та туам, тамыз айында, получается.
94. Иә. 94-ші жылғысыз. Аха. Сіз қазір Алматыға көшіп келдіңіз. Жұмысқа тұру мақсатында, жалпы алдағы уақытта осында тұру мақсатында, иә? Енді сұрарым, қалай сол Астанадағы жұмысты қиып тастап осында келдіңіз? Жұмысты қиып осында келгенім. Әлде онда Астанада жұмыс болған жоқ па? Мүлдем тұрақты. Негізі былай, бірінші себебім, яғни айтқаным, то есть Жанерке үшін келген, сен үшін келген. Екінші себебім, яғни өзім дос бауым келген болатын, мүмкіндік болатын, то что осылай, жұмыс бауымен осылай жетуге болады деген сияқты. Сосын солай жеттім. Иә, жарайды енді, түсінікті. Кішкене әңгімелеріңіз қайталанып кетті. Мен ойлаймын, біздің қатысушыларға да мүмкіндік берейік. Үміткерге қояр сауалдарыңыз болса, мүмкін қысылып отырған шығар. Иә, Әділет? Қош келдің, Ерасыл. Өте қобалжып тұрсың, байқалып тұр. Біздің Жанерке ұнататқаным байқалып тұр ол жағынан. Сөздерінде қайталанып кетті. Саған бірақ сұрақ қоятын, өзің тұрмыс құрғансың ба, мүмкін? Түгел қайта жүріп отырмыз. Үйленгенсің ба деп сұрасаңызшы. Өзің мысалы үйленгенсің ба? Балашаға бар ма мүмкін? Балашағым жоқ, тұрмыс құрған жоқпын. Шатастырып жібердіңіздер ма біздің үміткерді? Үйленген жоқсыз осы уақытқа дейін, ойдақсыз, балашағаңыз жоқ. Да, иә. Болды ма? Солай жауап бердім. Басқа кім бар? Қыздардан, ақерке сіз үндемей отырсыз бағанадан бері. Қош келдіңіз, Ерасыл. Мен бір шет жағасын білетін сияқтымын, иә, Жанюка? Жаңа айтып отыр ғой, арамызда түсініспеушілік болып қалды деп. Иә. Ерасылға кішкене кеңес бергім келеді осы тұрғыда. Егер де қыз баланы өзіңізге баурап алғыңыз келсе, тым беріліп кетпеу керек та, ер азамат деген. Қыз деген бір кітап сияқты да. И андай қылып сразу соңғы бетіне бара салуға болмайды да, кішкене жайлап бәсеңдеп шақтар жасау керек. Ал сіз андай кішкене бір қателігіңіз көп көңіл бөліп кететін сияқтысыз да, беріліп кететін сияқтысыз да барынша. Ал ондай нәрсе қыздарға ұнамай қалады да, и қызығы кетіп қалады да ондай ер азаматтардың. Көп барлық қыздың басында сондай сияқты. Егер де ер азамат сенің мазаңды ала беретін болса, уже сенің ойың кетіп қалады да ол жігіттен. Саған уже басқа көңілің басқа да болып кетеді да. Басқа ер азаматтар, мәселен бір ақылды ер азаматтар болады. Андай бір опытный деп айтайықшы, опытный жігіттер болады. Олар білет қыздармен қалай сөйлесу керек екенін, қалай подход жасау керек екенін қыздарға. Әлі әңгіменің. Yes. Иә, қай жерде жатқан. Сонда кеңес бергім келеді Ерасылға. Өзіңіздің басыңыздан өткен жоқ болса, ақерке? Менің шынымды айтсам, басымнан өтеді. Мысалы, көп осы үміткерлер, талай үміткерлер келді ғой. Солардың арасында кәдімгідей секунд сайын звондап, қайдасың, не істеп жатырсың, мен сені жақсы көремін, мен сені сүйемін, ты самая лучшая, ты солнышко, ты цветочек деп айта беретін болса, ол кәдімгідей сені жалықтырып жібереді да. Ал бір жігіттер бар, күнде бір екі рет хабарласады, сосын өзің ойлап жүрсің, не істеп жатыр екен, қайда жүр екен деген сияқты. Жарайды, енді сіз Ерболды таңдағаныңызға байланысты, ол екінші топқа жататын ер азамат болып тұр ғой, иә? Күнде цветочек, солнышко деп звондамайтын болып тұр ғой минут сайын. О, Ербол деген идея. Әліні жігіт қой. Енді Жанеркеге де мінсіз керемет жігітті кездестіруіне біз енді тілектеспіз, бірақ үміткер келіп отыр екен, кішкене құрметте отырсақ, иә, енді өзі экранның адамы емес, телевидениеге ешқандай қатысы жоқ, сондықтан кішкене түсіністікпен қарап, сонау Астанадан келді бізге, иә, танысу үшін, арнайы сезімін білдіру үшін. Осы тұрғыдан тек кеңестеріңізді айтып қана қоймай, бір сұрақ болса. Бүгін белсенділік танытып отқан сол Әділет пен Олжас, басқа қыздар, жігіттер. Қош келдіңіз. Жалпы бірінші Жанерке сұрақ қойғым келеді. Кездеспеген себебің сонда не? Жігіттің түрін көрдің бірден. Түрі бетпене сонамады, әлде карантин кезінде эфирсіз кездесу дұрыс болмайды деп есептедің бе? Жоқ, карантин мұнда ешқандай кедергі келтірген жоқ. Астанадан Алматыға келмес бұрын жазды деп айттым ғой. Сол кезде бір әңгімелер ұнамай қалған, бірақ ол әңгімені мен айтқым келіп тұрған жоқ, қазір кеттік келе эфирде. Жарайды. Сіндік сіздің ойыңызды, менің ойымша енді біздің эфиріміздің уақыты шектеулі, қазір ортаға Нәзік пен Мадиді шақырсақ, сырласу бөлмесінде отыр. Қандай шешімге келді екен? Бірге білейік.
Басқа жігіттің қасына отырғысы келбеді, нәзік. Жоқ, менің қасыма кел деп бірден мәде. Басқа жігіттің қасына емес, просто лавочкада. Шешім, енді жақсы қыз екен түсіндім, бірақ таныстық жалғасады. О, қандай керемет. Иә. Жоқ, осы жерде тұра тұрыңыздар, енді Жанеркенің шешімін білсек. Ерасыл, мен бір сөйлесіп келсек болады. Иә? Олай болса, мүмкіндік берейік, таныстық жалғасат дейді. Ал, құрметті көрермендер, бүгін біз ерекше бір жақсы жаңалықпен аяқтағымыз келіп отыр. Бүгінгі бағдарламаны таныстығын жалғастырмақ болған Мәдиме нәзікке құрмет көрсетіп отырыңыздар. Бүгінге осы, біз сіздермен ертеңге дейін қоштасатын боламыз. Көп-көп рахмет, сіздерге де көп рахмет. Ертең 15:00-де интек арнасы қосулы болсын. Бір болайық, аман болыңыздар.